Қайырлы күн, құрметті әріптестер, орталық коммуникациялар қызметінің алаңына қош келіңіздер. Бүгінгі баспасөз конференциямыздың тақырыбы діни қызмет және діни бірлестіктер туралы заңнаманы түсіндіруге арналады. Добрый день, уважаемые коллеги, дамы и господа. Тема сегодняшней пресс-конференции — разъяснение норм закона Республики Казахстан о религиозной деятельности и религиозных объединениях. Қазақстанда діни қызмет және діни бірлестіктер туралы заңы реттейді. Елімізде аталмыш құжат қалай орындалады және заңнаманы бұзу фактілері туралы ақпаратты арнайы шақырылған қонақтарымыз баяндайды. Таныстыруға рұқсат етіңіздер. Қазақстан Республикасы дін істері және азаматтық қоғам вице-министрі Арынберік Сақбайұлы, Дін істері комитеті төрағасының орынбасары Бақытжан Күлекеев Кеңесұлы. Құрметті қонақтар, қош келдіңіздер. Арынберік Сақбайұлы, сөз кезегі өзіңізде. Қайырлы күн, құрметті бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері. Бұдан бұрын өздеріңіз білетіндей, біздің министрлік қазан айында шығып, министрліктің басты бағыттары туралы, еліміздің зайырлық принциптері туралы, сондай-ақ еліміздегі деструктивтік ағымдардың іс-әрекеттері туралы өзінің ұстанымын білдірген. Дегенмен, соңғы уақытта жұртшылықты қайтадан осы еліміздегі діни саланы реттейтін заңнаманың діни деструктивті ағымдарға қаншалықты тосқауыл бола алады, еліміздің зайырлық принциптерін қаншалықты сақтауға әлеуеті бар деген сұрақтар жұртшылықты толғандырып отыр. Сондықтан да бүгін өздеріңізбен кездесіп, осы бағыттағы біздің министрліктің жалпы тұғырын тағы да бір айқындап бергіміз келеді. Атап айтқанда, өздеріңіз білетіндей, ата заңымызға сәйкес Қазақстан Республикасы біріншіден демократиялық, зайырлы және құқықтық мемлекет болып табылады. Бұл дегеніміз, біздің мемлекетімізде ешқандай дін мемлекеттік статусқа ие емес және міндетті барлық адамға болып табылмайды. Яғни халық қоғамдағы бүкіл қарым-қатынастар ол біздің зайырлық заңнамаларының негізінде реттеледі. Ал діни қатынастарға келсек, олар ең алдымен біздегі жаңағы діни қызмет және діни бірлестіктер туралы заңмен реттеледі. Бұл заңның қабылданғанына бүгінде 5 жыл толды. Осы заңға сәйкес біздің елдің аумағында дін мәселелерімен, діни қызметпен айналысуға тек ресми тіркелген діни бірлестіктер ғана рұқсат етілген. Егер қандай да бір ұйымдасқан адамдар тобы діни жиналыстар өткізсе, және оларды ресми тіркеуден өтпеген болса, бұл заңға қайшы. Сондықтан да олар әкімшілік жауапқа тартылуы мүмкін. Мысалы, кейбір адамдар түрлі оқу, тіл оқыту курстарын пайдаланып, немесе жаңағы қайырымдылық шараларын пайдалана отырып, дін таратуға тырысады. Бұл заңға қайшы. Ондай істерге жол бермеу керек. Бұл ары қарай әкімшілік, бұның салдары әкімшілік жазаға тартылады. Сонымен қазіргі бүгінгі таңда біздің елімізде ресми тіркелген 18 конфессияны білдіретін 3636 діни ұйым өз қызметін жүзеге асырады. Бұлардың басым көпшілігі ислам және православты христиан. Бұған қоса бізде протестанттық, католиктік шіркеулер, буддистік, кришнаиттік, иудейлік және басқа да діни қауымдар бар. Тек осылар ғана заңда діни қызметпен айналысуға рұқсат алған. Құдайға құлшылық ету, жоралар, рәсімдер және діни жиналыстар сияқты діни шаралар заңмен белгіленген белгілі бір орындарда ғана бөгетсіз өткізіледі. Оларға ғибадат үйлері, діни бірлестіктердің ғимараты, зираттар, құлшылық ету орындары жатады. Қажет болған жағдайда басқа да тұрғын жайлар мен қоғамдық тамақтандыру нысандарында бұндай шаралар өткізілуі мүмкін. Мысалы, бәріңіз білесіздер, ас беру жоралары. Алайда бұл сол жақын жерде тұратын тұлғалардың құқықтары мен мүдделері сақталуы шарт. Бұдан басқа діни шаралар әкімдіктер тарапынан келісілген жеке үй жайларда жасалуы мүмкін. Мысалы, намазханаларда. Бірақ бұл жерде бір назар аударып кететін нәрсе, намазханалар бұл жерде діни намаз оқуға рұқсат беріледі. Алайда намазханада жиналып алып жаңағы уағыз айтуға болмайды. Оған жол берілмейді. Барлық мешіттер мен өзге діндердің ғибадат үйлерінде өздерінің ішкі жүріс-тұрыс ережелері бар. Олар сол діндердің, діни қағидалардың ерекшеліктерін ескере отырып жасалған.
Яғни адамдар, діниге сенушілер ең бірінші діни ғибадат үйлеріне келгенде жаңа дұға жасап, өзінің Құдайға деген сенімін білдіруге, рухани жетілу үшін келеді. Бұл әркімнің жеке басының ісі, оған ешкімнің кедергі келтірілмеуі керек. Алайда бізге ақпараттар түседі, өкінішке орай кейбір ғибадат үйлерінде, мысалы деструктивті діни ағымдардың өкілдері сол қалыптасқан тәртіпті бұзады. Олар қасақана, мысалы имамның айтқанын елемей, оларға пікірталас тудырып, дауласып, шиеленіске итермелейді. Былайша айтқанда провокацияға барады. Тіпті имамдар мен келушілердің қорқыту фактілері де орын алады. Міне сөйтіп олар халықты сол халықты діни біздің қоғамымызға жат идеяларға шақырады, күштеп тықпалайды. Бұндай іс-әрекеттерде заңға қайшы. Тіпті мысалы зираттардың басына орнатқан құлпытастарды бұзу, біреудің рухани құндылықтарын қорлауға дейін барады, вандализм актілеріне барады. Бұған енді ешқандай дінде жол бермейді, және біз заңнамасы тұрғысынан да бұған біз жол бермейміз. Осы ретте біз ресми түрде айтып өткіміз келіп отыр, өзіне ресми тіркелген діни бірлестіктердің діни қызметшілері, имамдар мемлекеттік қорғауында екен. Заңда діни қызметке кедергі келтіруге, діни қатыстылығына байланысты азаматтардың құқықтарын бұзуға, қандай да бір дін өкілдерінің қадір тұтатын заттар мен құрылыстарын қорғауға заңмен жол берілмейді. Егер ғибадат үйлерінің ішкі ережелері бұзылатын болса, имамдарға немесе басқа да діндердің діни қызметшілеріне өз міндетін орындауға кімде-кім кедергі жасайтын болса, кедергі келтіретін адамдар, олар сол ережені бұзып қана қоймай, заңды бұзады. Сондықтан да бұл іс-әрекеттер, мысалы алауыздықты қоздыру, немесе бұзақылық, вандализм секілді азаматтық кодекстің баптарына сәйкес жауапкершілік көзделген. Егер де осындай фактілер орын алып жатса, имамдар және ғибадат орындарына келетін біздің азаматтарымыз құқық бұзушыларға қарсы нақты құқықтық шаралар қабылдау үшін полицияға жүгінулеріне болады. Дегенмен тағы бір айта кететін жайт, мысалы діни іс-шараларды өткізуге жол берілмейтін орындарда белгіленген. Ең алдымен олар мемлекеттік органдардың, әскери құрылымдардың ғимараттары, білім беру ұйымдары. Бұған қоса заңмен миссионерлік қызметтің тәртібі нақты анықталған. Діни ілімдерді таратуға бағытталған қызметті тек тіркеуден өткен азаматтар, өзіміздің азаматтарымыз, шетелдіктер болсын, азаматтық жоқ тұлғалар болсын, жүргізе алады. Олар сонымен қатар міндетті түрде Қазақстанда ресми тіркелген діни бірлестіктердің өкілдері болуы тиіс. Бүгінде елімізде осындай 550 миссионер тіркелген. Тек солар ғана діни ілімдерді талата алады. Егер де мысалы сіздерге біреу автобуста, аялдамада, таксиде, көшеде, басқа бір жерде сауықтыру орындарында келіп бір діннің артықшылығын айта бастаса, немесе сол діннің жолымен жүруге тартып, сіздерге үгіт насихат жүргізе бастаса, бұл да заңға қайшы, және бұл адамдар заң бойынша жауапқа тартылады. Бұл дегеніміз, мысалы бізде діни насихатты жүргізу, дінді тарату, ол тек мешіттердің, басқа да діни ғибадат ұйымдардың ішінде ғана жүзеге асады. Оның тысында да осындай жұмыстар жүргізілсе, ол да заңға қайшы болып келеді. Миссионер қызмет тараптарын бұзған үшін әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекске сәйкес жауапкершілік көзделген. Ал егер де бұндай іс-шараны шетелдің азаматтары жүргізілсе, оларға айыппұл ғана салынып қоймай, олар елдің сыртына, елдің территориясына шығарылады. Діни әдебиетті таратудың да өзінің белгілі бір нақты тәртібі бар. Азаматтар және діни бірлестіктер өздерінің қалауы бойынша діни әдебиетті және діни мазмұндағы өзге де ақпараттық материалдарды сатып алуға және пайдалануға құқылы. Алайда бұл ретте мұндай материалдарды тек ғибадат үйлерінде, сондай-ақ жергілікті атқарушы органдар белгіленген арнайы орындарда ғана сатылуға рұқсат етілген, таратуға рұқсат етілген. Қазіргі таңда елімізде бұндай 235 орын жұмыс істейді, дүкен жұмыс істейді. Ал егер де жаңағыда айтып кеткендей базарда, көшеде,
білім беру ұйымдарында, басқа да кез келген мекеменің ішінде сіздерге адамдар келіп жаңағы діни кітаптарды мысалы азаматтарымызға тарататын болса, сататын болса, беретін болса, бұл да заңға қайшылық болып табылады және жауапкершілік жүктейді. Сондықтан да жоғарыда аталған барлық бұзушылықтар бойынша немесе діни қызмет заңнаманың бұзылуына күдік болса, біздің азаматтарымыз 112 телефон арқылы құқық қорғау органдарына немесе жергілікті діни басқармаларға немесе кеңес алу үшін 114 қауырт желісіне хабарласуына болады. Мемлекетке діни әдебиет тарату үшін ең алдымен олар діни сараптамадан өтілу керек бұл кітаптар. Тек діни сараптаманың оң қорытындысын алған діни әдебиеттер, діни материалдар ғана бізде таратылуға рұқсат етіледі. Мұндағы біздің мақсатымыз енді елімізде экстремистік мазмұндағы материалдарға таратуға жол бермеу, пайдалануға жол бермеу, деструктивтік діни ағымдардың жаңағы идеологиялық жұмысына тосқауыл қою. Жалпы егерде сол оң сараптамалған діни әдебиеттің тізімі қызықтырса, ондай тізім біздің дін істері комитетінің ресми сайтында орналасқан. Мұндай ақпаратты және біздің өңірлік діни басқармалардан да алуға болады. Өкінішке орай, діни қызмет және діни бірлестіктер туралы заңның түсіндіру бойынша мемлекет жүргізіп отырған ауқымды жұмыс қарамастан, әлі күнге дейін осындай заңсыз діни әдебиет тарату фактілері орын алып отыр. Сондықтан да біз азаматтарымызды осындай істерден сақтандырғымыз келеді. Діни қызмет саласындағы заңнаманы бұзушылық басым бөлігі миссионерлік қызмет тіркеу жүргізу, заңсыз діни жиналыстар өткізу, заң ішінде діни әдебиет таратумен байланысты. Біз енді осыған байланысты құзыретті органдардан елімізде діни қызмет туралы заңнама ережелерінің мүлтіксіз орындалуын бақылауды күшейтетін боламыз. Сондықтан азаматтарымызды діни қызмет және діни бірлестіктер туралы заңнаманы сақтауға шақырамыз. Маңайларыңызда заң бұзушылықтар орын алып жатса, немқұрайлық көрсетпей, белсенді азаматтық ұстаным көрсетіп, қырағылық танытып, жаңа тиісті органдарға хабарлауды сұраймыз. Азаматтардың заңды мүлтіксіз орындауы өркениетті қоғамның белгісі және мемлекеттің тұрақтылығын кепілдеп білеміз. Назарларыңызға рахмет. Сізге рахмет. Келесі сөз кезегі Бақытжан Кенесұлы, өзіңізде. Рахмет. Уважаемые коллеги, как мы знаем, Республика Казахстан является демократическим, светским правовым государством. Все общественные отношения регулируются на основе законов. Точно так же религиозные отношения регулируются на основе закона, принятого у нас в 2011 году, закона о религиозной деятельности и религиозных объединениях. Мы хотели бы вкратце осветить основные требования этого законодательства. В частности, прежде всего, я хотел бы подчеркнуть, что религиозной деятельностью в Республике Казахстан могут заниматься исключительно религиозные объединения, прошедшие официальную регистрацию в органах юстиции. Никакие другие субъекты, в том числе юридические субъекты, не имеют права заниматься религиозной деятельностью. У нас имеются сведения, что в отдельных случаях под видом всевозможных благотворительных организаций, организаций по изучению языков, оздоровительных организаций существуют некие структуры, которые занимаются религиозной деятельностью. Этим заниматься нельзя. За осуществление религиозной деятельности вне регистрации предусмотрена соответствующая административная ответственность. Религиозные мероприятия, такие как богослужения, обряды, церемонии, религиозные собрания беспрепятственно проводятся в культовых сооружениях. В культовых сооружениях или специально предусмотренных для этого и определенных местными исполнительными органами местах. К ним относятся культовые здания всех религиозных объединений, места поклонения, кладбища, крематории. Также могут проводиться религиозные мероприятия в жилищных и объектах только при условии соблюдения прав близ проживающих лиц. У нас в стране в настоящее время зарегистрировано 3636 религиозных объединений, которые составляют 18 основных конфессий. Большая часть из этих религиозных объединений принадлежит
принадлежит исламскому направлению. Есть у нас православные церкви, католические церкви, также другие объединения. Именно эти религиозные объединения, которые прошли официальную регистрацию, имеют право и наделены правом законом осуществлять религиозную деятельность. Хотелось бы обратить внимание на следующее. В мечетях и других культовых сооружениях, других религиозных объединений установлены определенные правила поведения. Необходимо соблюдать эти правила поведения. Верующие приходят в культовые сооружения специально помолиться, выразить свои чувства к Богу. Это индивидуальный акт, поэтому никто не имеет права мешать этому специфичному служению. Закон защищает религиозное объединение, и в этом смысле нарушители порядка в культовых сооружениях будут расцениваться как нарушители закона. К сожалению, у нас есть факты обращения прихожан мечети о том, что мешает отправлять служение имамам. Иногда доходит до открытых конфронтаций со стороны представителей некоторых нетрадиционных течений. А также бывают факты вандализма, откровенного вандализма на кладбищах, когда портятся надгробные камни. Это недопустимо как с точки зрения самой религии ислам, который учит объединению, консолидации, так и с точки зрения казахстанского законодательства. В этой связи хотели бы официально заявить, что имамы и другие священнослужители защищены законом, и нарушители общественного порядка будут привлекаться к административной ответственности. Воспрепятствование законной деятельности религиозных объединений преследуется Кодексом об административных правонарушениях, соответствующей статьей, и священнослужители должны об этом знать. Если необходимо будет принимать решения, они могут обратиться в местные исполнительные органы, в частности, Управление по делам религии, либо правоохранительные органы, в частности, органы внутренних дел. Законом определен порядок миссионерской деятельности, то есть порядок доведения до людей религиозной идеи. Деятельность, направленная на распространение религиозных идей, могут осуществлять исключительно лица от имени официально зарегистрированных религиозных объединений и в том числе сами прошедшие регистрацию в качестве миссионеров. В противном случае такая деятельность является вне закона и также преследуется законом по соответствующей статье Кодекса об административных правонарушениях. Также закон предусматривает порядок распространения религиозной литературы и иных информационных материалов религиозного содержания. В частности, распространение религиозной литературы разрешается исключительно в культовых сооружениях, либо в стационарных помещениях, специально выделенных для этого и определенных местными исполнительными органами. В настоящее время 235 таких помещений у нас существует. Это специализированные магазины, проще говоря, специализированные магазины, в которых можно распространять религиозную литературу, помимо культовых сооружений. Нельзя просто так на базаре или там на улице, на остановке распространять религиозную литературу. Как я уже сказал, для этого отведены специальные места. И в случае распространения религиозной литературы вне установленных мест лица могут привлекаться к административной ответственности. Также я хотел бы отметить, что распространение религиозной литературы осуществляется после проведения соответствующей лингвистской экспертизы. В Комитете по делам религии предусмотрены соответствующие подразделения, которые занимаются лингвистской экспертизой. Экспертиза проводится именно в целях выявления возможных противоправных текстов в религиозной литературе, в том числе экстремистского характера. Ввоз в страну религиозной литературы для распространения также должна осуществляться после получения положительной лингвистской экспертизы. Миссионеры могут распространять религиозную литературу точно так же только после того, как литература прошла соответствующую экспертизу. Список литературы, получившей положительную лингвистскую экспертизу, у нас на сайте официально опубликован. При необходимости можно обратиться и получить всю необходимую информацию.
К сожалению, несмотря на подобную разъяснительную работу, которую мы проводим, нарушения в сфере религии у нас отмечаются, нарушения как по части религиозной деятельности, незаконных религиозных собраний, точно так же и по распространению религиозной литературы. В этой связи мы хотели бы предупредить наших жителей о том, что компетентные органы занимаются тем, что обеспечивают соблюдение гражданами законодательства, в том числе религиозной деятельности. И мы должны не допустить нарушения законодательства, поскольку это может подрывать, так сказать, основу нашей стабильности. Неукоснительное соблюдение гражданами законов, на наш взгляд, является явным признаком цивилизованности общества и залогом стабильности в нашем государстве. Спасибо за внимание. Спасибо вам. Уважаемые коллеги, мы переходим к вопросам. Если вопросы по теме пресс-конференции, пожалуйста, Казинформ. Гульмира Сарбасова, Казинформ. Бахчан Кенесович, у меня к вам такой вопрос. Решен ли окончательно вопрос запрета салафизма в Казахстане? Сделайте, пожалуйста, краткий экскурс проникновения салафизма в Казахстан. И если мы боремся, то о каких результатах можно сегодня говорить? Второй вопрос. Не могли бы вы рассказать о концепции ДУМК 500 просвещенных имамов современности? Спасибо за вопрос. Но, уважаемые коллеги, по-моему, насчет салафизма мы уже очень много говорили. В том числе содержательный брифинг был у нашего министра, где он осветил и вопрос салафизма. Мы уже определились, что сейчас действующее законодательство позволяет нам противодействовать, не давать деструктивным проявлениям кому бы то ни было, в том числе и последователям этого нетрадиционного для Казахстана течения. В настоящее время соответствующими уполномоченными органами принимаются меры по противодействию. Если есть признаки противоправной деятельности со стороны последователей салафизма и относительно запрета, сейчас пока этот вопрос, как вы знаете, стоит в изучении. Сейчас идет практика недопущения противоправной деятельности со стороны деструктивных, так сказать, течений, в том числе последователей салафизма. Что касается программы 500 просвещенных имамов Духовного управления мусульман Казахстана, я хотел бы отметить, что в первую очередь, что духовенство, официально действующее духовенство, полностью поддерживает государство, оно критично относится к своим действиям. И как раз-таки 500 просвещенных имамов, о котором объявил верховный муфти Ержан Майомеров, как раз-таки направлено на совершенствование деятельности духовенства, в частности, на повышение квалификации имамского корпуса. Не секрет, что в социальных сетях и в средствах массовой информации неоднократно критиковались наши имамы относительно того, что их уровень подготовленности, профессиональной подготовленности не соответствует современным требованиям. В этой связи Духовное управление мусульман Казахстана объявило об этой программе, суть которой заключается, что в среднесрочной перспективе каждый имам будет обладать двумя знаниями, двумя квалификациями. В частности, он будет обладать как теологическим образованием, так и светским образованием. Для чего это нужно? Прежде всего, как раз-таки нужно для самих имамов, для того, чтобы они могли уже в современных условиях общаться с людьми, проповедовать ислам, именно просвещенный ислам. Народ Казахстана придерживается именно традиционной религии, которая, так сказать, более тяготеет именно просвещению, образованию, и имамы в стороне не остаются. Как раз-таки эта программа направлена на то, чтобы имамский корпус тоже в ногу со временем, в ногу со всем обществом совершенствовался, и в том числе в плане, образовательном плане. Вот программа вкратце вот в этом направлении. Спасибо вам за подробный ответ. Пожалуйста, следующий вопрос, Казправда.
Казахстанская правда, Александра Власова. В обществе есть проблемы, что зачастую граждане, участвующие, посещающие проповеди, не всегда понимают текст, который проповедует имам. Как решается эта ситуация? И второй вопрос. Является ли нарушением закона то, что с детьми разговаривают на религиозную тему не в установленных законодательством местах? Спасибо. Что касается того, что не все понимают проповеди, об этом уже наш министр тоже в свое время озвучивал. Нам даны рекомендации, ДУМК работает над этим, чтобы основное содержание проповедей, которые звучат на казахском языке, также имелись на русском. И после завершения, например, пятничных хутб, для тех, кого они не поняли на казахском языке, или они могут остаться и выслушать это на русском языке. Что касается детей, то если речь идет о собственных детях, то здесь закон не нарушается, поскольку в законе о религиозной деятельности и религиозных объединениях говорится, что государство не вмешивается в воспитание детей родителями или иными их законными представителями согласно своим убеждениям. Однако, если в случае такое воспитание будет угрожать здоровью детей, ущемлять его права, то компетентные государственные органы будут принимать соответствующие меры. Спасибо. Есть дополнительный вопрос, пожалуйста? Там имеется в виду, если, например, где-то на улице, там в магазине или еще где-то бывает же, что заговаривают, что-то начинают рассказывать, посторонние люди. Во-первых, как я уже в своем выступлении отметил, если с вами кто-то на улице или посторонние люди заговаривают не только с детьми, а с кем угодно на религиозную тему, это уже незаконно, поскольку на религиозную тему или проповеди осуществляется только в культовых сооружениях, в специально отведенных местах. У меня также появился дополнительный вопрос. Есть ли какой-то алгоритм действий в тех или иных случаях, к примеру, подошли, раздают книги, домой звонят, либо какие-то песни по электронным, по соцсетям распространяют, как узнать, и какие действия конкретные должны быть у человека, который беспокоится о таких вещах? Если вы увидели, где-то нарушается наше законодательство в сфере религиозной деятельности, то вы, конечно, можете обратиться в правоохранительные органы по телефону 112 или в управление по делам религии. У нас в каждом регионе они имеются, сейчас будут иметься также и в районах. А если у вас подозрения, тоже можете обратиться для консультации по этим вопросам. Спасибо вам за ответ. Пожалуйста, следующий вопрос. Хабар-24. Бахаджан Кинесович, вопрос к вам. Скажите, пожалуйста, вы говорили о том, что во многих под видом, курсов или дополнительных занятий пропагандируется, религия вообще. О каком количестве структур в целом идет речь, не зарегистрированных, как вы сказали, в Министерстве юстиции, чтобы понять масштаб проблемы, о которой мы говорим. И второе, вы также сказали, что привлекается только к административной ответственности. Это понятно, что можно заплатить штрафы и в дальнейшем через какое-то время продолжить свою деятельность. Не предусматривается ли вами ужесточение законодательства именно в сфере пропаганды, неправильных течений, нетрадиционных? Спасибо. Спасибо за вопрос. О количестве мы сейчас не можем говорить. Почему? Потому что такого рода сигналы к нам приходят регулярно, и, как правило, после предупредительных мероприятий такая деятельность она прекращается. Курсы, всевозможные курсы арабского языка, английского языка, они имеются. Мы не можем сказать, что все курсы арабского языка преследуют цель распространения религии, но в отдельных случаях такие факты имелись. В частности, в текущем году 4 таких сигнала к нам поступало, но мы хотели бы как раз-таки предупредить наших граждан, что
никакая другая организация, кроме как религиозного объединения, не имеет права заниматься религиозной деятельностью, не имеет права распространять религиозные идеи и взгляды. Официально зарегистрированные религиозные объединения только могут заниматься религиозной деятельностью. Что касается наше законодательство, я здесь хотел бы отметить, что не только к административной ответственности, если в действиях тех или иных лиц усматриваются признаки разжигания религиозной розни, то здесь может даже повлечь за собой уголовную ответственность. Соответствующая статья 174 Уголовного кодекса предусмотрена, если в действиях тех или иных лиц усматриваются какие-то факты именно разжигания межрелигиозной или розни, то в данном случае может соответствующая ответственность наступить. А законодательство, да, действительно, мы уже неоднократно говорили, в следующем году мы думаем усовершенствовать наше законодательство. Насчет ужесточения я не могу сказать, где-то может быть и такое, может быть и другое. На настоящее время работа над законопроектом осуществляется. Спасибо.